бірақ алла саған қазақты таңдап берді ма, немесе қазақ ұлтын сүюге міндетті сонда. Тақуалық ұстанып жүру оңайырақ па? Жоқ, ол қиын. Сен қандай болсаң, балаларың сондай болады деп айтады. Қазақ айтады ғой, ер жігіт екі сөйлемейді дейді. Тіпті бизнес банкрот болып жатса да, ашық сенімен звондап сөйлесіп, айтып қасыңда келіп отырады. Бағалай бермейтін ең керек қасиет екен ғой, қарап тұрсаңыз, адамгершілік деген. Мықты маман болу еще шешпейді деген. Саған деген сенім бар ма, жоқ па? Биылғы жылда ислам және адал қоғам деп жарияланды. Ассалаумағалейкум, құрметті достар. Бүгін біз сіздердің назарларыңызға адал азамат деп аталатын жаңа подкасттық жобамызды ұсынғалы отырмыз. Атап айтып тұрғандай, адал азамат жалпы ұлтына, отанына, еліне, өзіне және жанұясына дейтін адал азаматтарды қалыптастыруға бағытталған. Жалпы осы адал азаматтың қалыптасуы жолында қандай қағидаларды ескеруіміз керек, адал азаматтың бойында қандай жақсы қасиеттер болу керек, адал азамат деген ол бір күнде тәрбиеленіп шыға ма, жоқ оған көптеген жаңағы сияқты қасиеттер болу керек пе, сол тақырыптарда қозғайтын боламыз. Сіздерге пайдалы болады деген үміттеміз. Бүгін біздің жобамыздың алғашқы қонағы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы жастар кеңесінің мүшесі, сондай-ақ әдет қалыптастыру академиясының құрылтайшысы Әбілхайыр Мәдиұлы келіп отыр. Әбеке, қош келдіңіз. Қош көрдік. Көңіл-күйіңіз қалай? Жақсы, шүкір, тамаша. Әдемі. Әбеке, келгеніңізге өте үлкен алғыс білдіреміз. Бұйырса енді сіздің көрермендеріңіз, жаңа сияқты жастар сізден бір жақсы инсайттар күтеді. Осы подкастты көріп, жаңа сіздің әдет қалыптастыру жолындағы тәжірибелеріңізді қолданып, адал азамат болуға талпынады деп ойлаймыз. Енді көптеген подкасттарға бару үшін бүгінгі подкаст сәл ерекше болсын. Сұрағымды былай бастағым келіп тұр. Осыдан тура 10 жыл бұрын, 2016 жылға Әбілхайырға қайтсақ, ол кездегі Әбілхайыр қандай? Қайда жүр? Не істеп жүр? Бірінші ойыңызға не келеді сол кезде? Бала Әбілхайыр қандай еді дейсіз? Иә, осыдан 10 жыл бұрынғы Әбілхайырды жалпы көз алдыма елестеткім келеді. Өзіңіз ол кезде қандай сезімде болдыңыз? 10 жылдан кейінгі сезімдеріңіз қандай болып отыр? Осыдан 10 жыл бұрын ол кезде біз исламтану кафедрасында, мен ол кезде 16 болса, мен 3-4 курстамын Нұр-Маракта. Мен ол кезде уже біршама өзгерістерді аяқтаған кездерім еді. Өйткені мен Нұр-Маракқа түсер кезде светский қоғамнан келдім. Зайырлы қоғамнан келдім. Ол жақта біздің ойлануымыз басқаша болды, ортамыз басқаша болды, өз-өзіміз ұстау стандарттар басқаша болды. Бірақ Нұр-Маракқа дейінгі кезеңдерде мен өзім бойымда бір қалыптастырған, бәлкім мені осы адалдық жолына деп айтқан қалай болады? Исламтану жолына. Руханият жолына, Руханият жолына алып келген бірден бір қасиет. Менің ең басты күрескен қасиетім шығар. Ол өтірік айтумен күресу болды. Біз қазір көп біле бермейміз, бірақ қоғам арасында өтірік айту барлық кезде бірдей қажеттілік емес. Көбіне әдет болып кеткен. Сондықтан мен алғашқы кезеңде мен өтірік айтпаймын деп шешкен кездерімде, Нұр-Маракқа дейінгі кездерімде, ол 2000 одан да тіпті бір ертерек, бір 17 жыл бұрын шығар. 17-18 жыл бұрын мен енді ғана осы ұстаздық карьерамды бастап жатқан кезде, сол өтірік айтуды қоям деген кезімде адамдар алғашын сенбеді, күлді. Өтіріксіз мүмкін емес деді ғой. Қоғамда қалыптасу, адамдармен араласу өтіріксіз мүлдем мүмкін емес. Бәрібір біз өтірік айтуға талпынып тұрамыз. Қоғамның өзі соған жетелейді дейтін сияқты көзқарастар сізді қысты ғой. Иә. Оған мен оны қоям деуіме себеп болған, намаз оқып бастаған кезде Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның хадисі бар. Өтірік айту бұзғыншылыққа жетелейді дейді. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтады, бұзғыншылық тозаққа жетелейді дейді. Шын айту адалдыққа жетелейді, адалдық жәннатқа жетелейді. Бір-біріне сонда антоним, қарама қарсы қалыптасқан нелер болып тұр ғой да. Демек, өтірік ол жай ғана сен қазір мына жердегі алып бір ситуациядан шығып кету үшін қолданасың, кей кезде стресс болып тұрады, немесе өзіңнен ұялғаннан өтірік айтып жібересің, тағы да басқа нәрселермен өтірікке кетіп қала бересің ғой. Бірақ осы өтірік мәселесін доғарған кезде сен алдын ала уже дайындала бастайсың. Мысалға, сіз маған бір тапсырма бердіңіз, мен егерде
өтірік айтпайтын адам болсам, сіздің алдыңызда ұялмау үшін ертеңінен әрекет қыламын бүгіннен. Жауапкершілікке әкеліп тұр ма сонда ол нәрсеге деген? Әкеліп тұр, иә. Енді өтірік айтпаймын деген принцип бірінші қалыптасқаннан кейін, әрі қарата бұл нәрсе уже адамды бүкіл істегі адалдыққа қарай жетелейді мен түсінген. Сіздер адал подкаст деп қойып жатсыздар ғой, осы адал подкаст. Сонда мен түсінгенім бойынша адам өтірік айтуды доғарам десе, ол адалдық қадамына қарай жол басады ғой да, адалдыққа қарай бірден жол басады да. 100%. Біз егер өтіріктен бас тарттық деген ниет болса, біз адал болуға деген ниетті қалыптастырдық деп түсінсек болады ғой да. Иә, әрине. Әлбетте. Мәселе сода, менің шынайы тақуалыққа тереңдеуім осы бір қасиетпен күресуден басталған ең басында. Мысалға, егерде қай поворотный момент қайсы болды деп айтса, мен үшін ең поворотный момент осы болды. Мен осы жерде қараңызшы, мен сұрақ қойғым келеді. Мысалы, қазіргі жастар көбінесе өзгергісі келеді ғой, өзінің адал болғысы келеді, жаңағы сияқты адамдармен жақсы қарым-қатынас құрғысы келеді, өзін бір адал азамат ретінде қалыптастыруға тырысқысы келеді. И көбінде сұрақ болады да, мен неден бастаймын деген болады да. Кейбіреулер айтады намаз оқудан баста, кейбіреулер айтады таңертең ерте тұрудан баста дейді, кейбіреулер спортпен шұғылданудан бастайды да, әртүрлі. Сіздің ұсынып отқаныңыз сонда, біз егер жақсы жаққа қарай өзгерем десек, бірінші бастайтын нәрсе ол өтірік айтуды тоқтату ғой да, менің түсінгенім бойынша. Өзіңді өтіріктен алшақтату ма сонда? Жоқ, мен намаз оқудан бұрын сол деп айтпас едім. Өйткені өтірікті қою үшін намаздың үлкен көмегі бар. Бұл оның алдыңа шығатын нәрсе ғой, сондай. Бірінші намаз бастау керек бәрібір де. Сен намаз бастаған кезде дінге тереңдей бастайсың, серьезно қарай бастайсың, ішіндегі мұсылманның бойындағы болу керек қасиеттерін көре бастайсың. Мысалы, мен бағанада өтірікті қоямын деп шешкеніме себеп болған хадисті оқу ғой. Сонда мен намаз оқып жүргеннен кейін барып осындай ақпаратпен ұшырасқаннан кейін, мұсылман адамға, намазға адамға жараспайды дегеннен кейін, Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның сынын естігеннен кейін болған байланысты, мен бұны қою керек деп шештім да. Сонда менің мысал ретінде ең үлкен поворотный кезім намаз бастағаннан кейінгі ол өтірік айту болса, бірақ өтірік айтуға бәрібір де намаз себеп болды. Иә. Демек, бұл енді адалдық деген әртүрлі этимологиясын талдайтын болса, шығу түбірін талдайтын болса, сөзін әртүрлі нәрсемен байланыстырған. Бірақ айналып келгенде адалдық ұғымы менің басымда, менің түсінігімде ол адал деген ол халал деген сөзбен байланысты. Халал деген тек қана тамақ емес, негізі бізде қазір тамақ деп қарайды ғой. Негізінде мәселе тамақ емес, рұқсат етілген деген сөз. Рұқсат етілген, етілмеген. Ал енді Алла рұқсат еткен нәрсені жасап, рұқсат етпеген нәрсені жасамау деген сөз не ол? Менің түсінігім мынадай болып тұр да. Мысалы ретінде, жалғыз қалған кезде сенің күнәға бармауың, жалғыз қалған кезде де ешкім сені ұстап ала алмайтын болса да өтірік айтпауың, ол нәрселер неге қатысты? Ол нәрселер ихсан ілімін меңгеріп, соны бойыңа сіңіруге қатысты деп есептеймін. Ихсан деген қандай ілім? Алла сені көріп тұрғандай болу. Жалғыз қалған кезде де Алла сені көріп тұр. Сен халықтың арасында болған кезде де сені көріп тұр. Бұл әңгіме қаяқтан шығады? Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламға бір мәрте бір кісі келеді, сахабалармен отырған кезінде. Сосын келіп одан сұрайды. Иман деген не дейді? Иманның 6 шартын айтады. Ислам деген не дейді? Адамның, мұсылманның 5 парызын айтады. Ихсан деген не деген кезде, Алла сені көріп тұрғандай құлшылық ету. Сен оны көріп тұрмасаң да ол сені көріп тұр деп айтады. Демек, ол жердегі мәселе неде? Ол жердегі мәселе Алла сені көріп тұр деген сезімді қалыптастыруда. Алла сені көріп тұр деген сезім қалыптасса, сен жалғыз қалсаң да, адамдар сенің бақылап тұрса да, сен ұстай алса да, ұстап ала алмаса да, өтірік айтқаның ашылса да, ашылмаса да, осы нәрсені ауытқымау. Демек, сен намаз оқисың, ихсан сезімін қалыптастырасың, осыған кез келген барлық қасиеттер қалыптасады ғой. Енді осы жердегі қай қасиеттерді бірінші қалыптастыру керек деген кезде, маған ең қатты әсер еткен қасиет ол өтірік айтпау болды да. Сонда мысалға сен өтірік айтуды доғарған кезде, мен алдын ала мысал ретінде мен білсем, ертең сізге өтірік айтуым болмайтындығын. Сіз маған тапсырма бердіңіз, өтірік айтуға болмайтындығын білсем, алдын ала мен соның барлығын реттеймін. Мен сізден қарыз алдым, сізге қарызымды қайтаруым керек болып жатыр. Осы қарызды мен қолымда мысалы ақша болып тұр, осы ақша мен сізге қайтарамын ба, қайтармайын ба? Бұны кім шешеді? Қолымда ақша бар екенін сіз білмейсіз мысалы ретінде. Осы тұрғыдан мысалы ретінде сізге ақшаны қайтаруым не нәрсеге қатысты? Ең әуелі Алла мені көріп тұр дегенге қатысты. Алланың алдында мен жасырмайын, өтірік айтпайын, Алланың алдында мен бұны қашып құтыла алмайтындығымды түсіну, осы нәрселер негізі
ихсаннан жаңағы алла мені көріп тұр деген сезімде туындайды. Сондықтан егер де мысал ретінде адалдықтың антонимі не деп қараса, ойландым да, сіз енді адал подкаст деп атауға, адал азамат подкасты дегеннен кейін адал азаматтың қалыптасу кезеңдері десе, мұсылман азаматтың адал болып қалыптасу кезеңдері. Бірінші ол намаз шығар, екінші ол ихсан түсінігін қалыптастыру, алла мені көріп тұр деген түсінік, сосын барып осыған кезген басқа қасиеттер қалыптасады деп есептеймін. Сонда мен үшін ең әуелі адал деген адамның антонимі кім деген кезде, ол өтірік айтатын өтірікші адам. Біз не үшін өтірік айтамыз? Мысалға, кей кезде адамның көңілін қалдырмау үшін өтірік айтамыз. Біз кей кезде стрессовый ситуациядан шығып кету үшін өтірік айтамыз. Абыройсыздықтан қорыққандықтан өтірік айтамыз. Сонда бізде абыройсыздықтан құтылудың, адамның көңілін қалдырмаудың негізгі шығу жолы өтірік деген вариант болса, біз басқа варианттарға даже бас ауыртып та керек емес. Ойлануға мүмкіндік бермейміз сонда өз өзімізге. Иә. Сонда мысал ретінде сіз маған бағанағыдай тапсырма бердіңіз, мен не істеймін, оны алдын ала ойластырып, жоспарлап, уақытында реттеп, оған мән беріп, басқа қылып, егер де мен сізге ертең өтірік айтып шығып кете салуым мүмкін болса, сонда жеңіл жол сияқты қарастырып, көбісі, иә. Негізі енді сәл өзіміз қиналып әрекет етіп, жаңа сияқты сіз маған бір тапсырманы тапсырдыңыз, осыны мен өзім бойыма жауапкершілік ретінде алайын, осыны шешу жолында әрекет жасайын, әрекеттенейін, ойланайын, жаңа сияқты кітап оқиын, ақша табайын дейтін сияқты процестерге түспес үшін біз өтірік дейтін нәрсені өзімізге жақындатып аламыз да, біз өзімізді солай ақтағымыз келеді, иә. Ол қазіргі заманда көптеп тарап жатыр. Негізі, жастардың арасында да көптеп дамып отыр. Көбісі бұны жаңа мен біліп жатқаннан кейін, көбісі бұны бір қауіпті қасиет ретінде қарамайтын сияқты. Мысалға, сіз енді жалпы әдет тақырыбында жүрген азамат ретінде, жалпы соның маман ретінде сұрағым келеді, өтірік айта беру де әдет болып қалыптасып кете ме негізі азамат? 100%. Өте оңай қалыптасады. Ең жаман біздің қоғамда қатты таралғандықтан адам өзінің бойында бұл әдет бар екенде кей кезде байқамау. Енді мысал ретінде мұсылман болғаннан кейін пайғамбар саллаллаху алейхи мысал ретінде мұсылман зинақор да болуы мүмкін, арақ та ішіп қойған болуы мүмкін, бірақ ол өтірікші болуы мүмкін емес деп бұны бүкіл қасиеттің басына қойғаны бекер емес. Өйткені сен өтірік айтудан құтылған кезде сен амал жоқ шынайы боласың. Бұның ар жағын ашқан енді сәл терең дейін. Бір қасиет, орыс тілінде бұны целостность, личности деп атайды. Ағылшын тілінде бұны integrity деп атайды. Менің тұлғамның бойында екіжүзділіктің болмауы, осы целостность личности. Мысалы ретінде жеке қалған кезде отырып ананымнан шығып басқа қылып өзім жаңағыдай бір не болса сонымен айналысып жүремін де, сізге келген кезде аяқ астынан өзімнің басқа тұлғамды шығара бастаймын. Тақуа тұлғамды шығарамын да сізге. Өзім жеке қалған кезде мынау тұлғамды шығарамын, сіздің алдыңызда мынау тұлғамды шығарамын. Бұл екіжүзділік та. Бұның ар жағын ашқан дәл осы бағанағы айтқандай өтірік. Өйткені пайғамбар саллаллаху алейхи айтады, жаңағы 200 адамның сипаты қайсысы деген кезде, ол аманат берсең қиянат қылады дейді. Аманат берсең қиянат қылады деген сөз, сіз маған бір аманат берейін деп жатсыз, бір тапсырма бердіңіз, мен сіздің көзіңізше оның барлығын мықты қылып орындаймын, жауапкершілікпен қараймын да, жеке келген кезде жібере саламын. Өйткені менде екі түрлі тұлға бар. Ыңғайлы маған. Сіздің көзіңізше былай көрінемін да, басқа қыла саламын. Кейін екінші қасиет ол сөйлесе өтірік айтады деп айтады. Мысалы ретінде сіз маған тапсырманы бердіңіз, мен орындамадым, жеке қалған кезде оны жібере салдым. Сосын бірақ сізге мынау тұлғаммен ситуацияны басқаша көрсетіп өтірік қылып айтамын да, мен бұл негізі орындағым келген. 4 күн уақытымды осыған арнадым, азаннан кешке дейін отырдым. Ал бірақ осындай сыртқы бір факторлар маған әсер етуге мүмкіндік бермеді. Ақназар келді да, өзінің мойнына алып, мен бұны орындаймын деп айтты да, кейіннен маған орындамай қойды деп айтып өтірік айтып жібере салды. Мысалы біреуге арта беру деген сияқты. Мысалы ретінде бұл нәрсе өте көп. Мекемелердің ішінде кей кезде бір мекемелерді байқайсың, мекеме ішінде 27 адам бар, жұмыс істейтін бір адам. Басқа кісілерге тапсырма берілген, ол біреуге берген, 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 соңында басқа біреу орнына жатады. Мысалы енді ол енді мекемелерде в принципе мысалы ретінде жиі кездеседі, ол қазақтарда ғана емес, жалпы әлем бойынша жиі кездесетін нәрселердің бірі. Сол үшін мысалы ретінде бұнымен қатты күреседі. И бұның ар жағында жатқан нәрсе сенің өзіңнің мойныңдағы аманатыңды мысалы ретінде біреуге арту ғой. Аманатқа қиянат жасауды былайша айтқан кезде, мен мысалы ретінде сізге бердім бір тапсырманы орындауға, сіз өзіңіз орындап отқан жоқсыз.
мысал ретінде осы сияқты қасиеттер. Енді біреу жалдауға болады ма? Жалдауға болады. Бірақ мәселе өтірік айту элементінде да. Яғни сен өзің жасап жатқандай қылып айтасың, на самом деле сен емес, бірақ жасап жатқан. Мысал ретінде осы сияқты факторлардың барлығы өтірік айту, жасырып қалу, басқаша алып келу, жаңағыдай бір күнә жасауға да алып келетін осы бүкіл нәрсені ар жағына шыққан осы өтірік. Өйткені үйленейін деп жатқан кезде сіз де өзіңіз жайында өтірік айтып жібересіз. Мен сізге үйленемін, оказывается басқа адам болып шығады, өміріміз екеумізден быт-шыт болды. Ал бірақ оның тескерісі қандай ситуация болмаса да өтірік айту, өйткені шын айту. Өйткені сен шын айтқан кезіңде, иә, в моменте сен мүмкін абыройсыздық болып көрінер саған. Қиын ситуацияға тап болуы мүмкін, иә. Рас. Сен оның последствиясымен ұшырасуың мүмкін. Ол мүмкін, иә, оны жоққа шығармайды. Бірақ ақыр түбі бұл сізге деген сенімді арттырады. Қолынан келмесе, істей алмасаң, істей алмаймын деп айту, оның өзі адамға деген бір сенімділікті ұялатады, иә. Дәл солай. Өйткені мысалға Глеб Архангельский деген кісі бір қызық сөз айтады. Қатты нәрсеге ғана сүйенуге болады дейді. Қатты нәрсеге ғана сүйенуге болады. Сен оған айтқан кезде жоқ деп айта алатын адамның ғана сөзіне сенуге болады. Сен егер де мысал ретінде біраз айтқан кезде жоқ деп айта алмаған болса, ол кісінің иә дегеннің де қадірі жоқ. Иә, ол бәріне де иә дей берді. Қазір анау келіп біраз айтса, оған да иә дей салады қазір. Мен қазір біраз айтсам, маған да иә дейді, оған да иә дейді, аналарға да иә дейді. Бүкіл тапсырмалардың барлығы оны үйіп берсе, барлығында иә дейді да, ақыры соны тапсырма орындалмайды, барлығы соны іздеп жүреді. Үнемі мықты болып көрінудің артында да өтірік болуы мүмкін ғой. Әлбетте. Адамның әлсіз болуға хақысы бар ғой. Әлбетте. Кейбір мәселелерде. Иә, рас. Шынымен кей кезде әлсіздігін мойындай алу керек, онда тұрған ештеңе жоқ. Ол да бір өтірікке қоятын тосқауылдардың бірі ғой, иә. 100%. Өйткені енді тақырыптың терең жағын қозғап отырсың негізі. Шынымен де егер де сен идеальный көрінуге тырыссаң, өтірік болады. Жаңағы тиктокта азырақ ол нәрсе, инстаграмда көбірек. Мысалы ретінде әдемі өмір, сыртта идеальный болып көріну, идеальный семья, идеальный, мысалы ретінде инстаграмда да қарасаң, идеальный семья. Олар үшін жаңа инстаграмда көріп басқа семьялар ұрысып жүр, басқа идеальный семья, ажырасамыз деген пост бір ашады. Онда қоғам ол нәрсені қабылдай алмай қалады, кейде біз бір нәрсеге кейбір отбасылардың идеальный екеніне қатты сенеміз, кейін олардың ажырасқанын көрген кезде бізде жалпы адамға деген сенімділік азая бастайды ғой, сондай кейбір мәселелерде. Мен айтпағым ол емес. Оған дейін олар өздерін идеальный көрсетуге тырысты. Сөйтіп олар жасырды шынайы болып жатқан мәселелерді. Енді жамандықты, іштегі ұрыстарды жасыру проблема емес та. Ал бірақ как будто проблема жоқ сияқты, как будто идеальный сияқты сыртқа көріну, ашқан кезде өзің жайында жалған пікір қалыптастыру ғой. Ерсін ұстаз өте қызық айтады. Сен бойыңда жоқ қасиетпен біреудің жүрегін жаулау болмайды деп айтады. Менің бойымда мысал ретінде, мен әйеліммен мысал ретінде арамызда ешқашан бір ұрыспайтын сияқты көрініп, бірақ аяқты ұрысып жүрген болсам, бұл екіжүзділік. Айтпағым осы нәрсе. Анамның сенімділігін ұрлау ғой, иә. Сонда мысал ретінде қазір мен сізбен ұрысып пыт-шыт болып деп отырамын да, сосын камера қосылған кезде жаным күнім деп жатсам, уже екіжүзділік та, көрдің бе? Сондықтан бағана айтқан integrity, адамның тұлғасының тұтас болуы, бір жаңағыдай бөлшектен мынаған арналған бөлек бір тұлға, мынаған арналған бөлек бір не болмастан, тұтас қалай барсын сондай бола алу, өзгермеу, құлшылығының санында да өзгермеу, басқа нәрседе де өзгермеу, бұл қатты сенімді ұялатады негізі. Менің бір қызметкерім бар. Оны маған қатты ұнайтын қасиеті, енді мен Қызылордадан, біздің тіліміз сәл батысқа жақындау, сәл қатты грубый емес, бірақ сәл батысқа жақындау. Ана жігіт батыстан. Екеуміз бір ұрысып аламыз арасында. Ұрылдасып аламыз. Бірақ арағата жұмыс істеп жүре береміз, мен білемін, егер де ол бір нәрсені істеймін деді ма, ол істейді. Мен айтқан жаңағыдай бір басқа облыстар істемейді деген мағынасында емес. Екеуміз андай бір ашық кезде тайталасып аламыз да. И бұл біз үшін норма да. Сәл сырттан қараған кезде грубо көрінуі мүмкін. Жұмыс процесіндегі қарым-қатынас сондай болып тұрады кей кезде. Мен жаңағыдай бір нәрсе ұрсам, ол жаңағыдай бір нәрсе үлгермей жатқанын айтады, жаңағыдай. Бірақ мен бәрібір де білемін, егер ол бір нәрсені мойнына алып тұрған болса, істеймін деп, ол оны істейді, өлі тіріл оны істейді. Істей алмаймын, оны істей алмаймын деп айтады. Сосын екеуміз ұрсамыз, не үшін істей алмайтынын дәлелдейді, сонымен жарайды деп айтамын мен, бірақ бітті әңгіме сол жерде. Ал екінші бір кісі болуы мүмкін, ол 200 мың жұмыс айтсаң, 200 мың жұмысты бұл істеймін деп уәде береді да. Бірақ ол жұмыстар істелінбейді. Сәйкесінше бұл өтірік айтып тұр да.
аманатқа қиянат жасап тұр. Ана кісіге сеніп қалдым ғой, істейді екен деп. Көрдіңіз ба? Демек, бұның барлығының ар жағында жатқан, мысалы айтқанда қарызды қайтару мәселесі болсын, бағана тиктокта өзіңді көрсету мәселесі болсын, кез келген осындай өтірікті құйрығы бірақ тұтам деген сол. Сырттан күшті идеальный болып көрініп келеді да, бұқ бір күннің ішінде развод, бұқ бір күннің ішінде банкрот, бұқ бір күннің ішінде мынадай. Мысалы ретінде өзі инстаграмда былайынан не көрсетіп жүреді да, қымбат машинамен, басқамен, немен, и дых бір күні 300 миллионға бірақ кірді. Қаяқтан туындады бұл? Мен мысалы ретінде анау қызметкерлердің алдында айлықтарын бере алмай жатырмын, адамдардың ақшаларын қайтара алмай жатырмын, басқа бола алмай жатырмын. Бұл қаяқтан туындады? Ол бастағы аманаттан. Ол бастағы мысалы ретінде мен білсем алдын ала, мынау нәрсе маған аманат, демек бұл менің ақшам емес. Адамдардың айлығын қайтаруым аманат, адамдардың ақшасын қайтаруым аманат, демек әзірге бұл менің ақшам емес. Мен әуелі сол аманатты бірінші ойлауым керек деген түсінік болса, сосын мен оған алдын ала уже дайындаламын, финансистпен отырып, кездесіп ақшаларымды есептетемін, тым болмаса таблица жүргіземін, тым болмаса жаңағыдай айлықтың ақшаларын бөлек ұстаймын, тағы да басқа. Менің мақсатым адамдардың көзіне көріну емес, аманат бірінші орында да. Егер адамдардың көзіне көрінуді бірінші орынға шығара берсең, сен иманың аман қалмайды. Адамдардың көзіне көріну өте жаман нәрсе. Сонда кейбір біздің қолға алатын қасиеттерімізге нық болсақ, бізді көптеген қателіктерден сақтайды ғой да. 100%. Біз кейбір мысалы қараңызшы, сіз айтасыз, жауапкершілікке мықты болу, ол өзіңнің командаңның алдындағы абыройың, ол командаңның отбасының алдындағы абыройы барлығын сақтауға мүмкіндік береді. Бірақ сен ол үшін жауапкершілікке мықты тұру керексің, жауапкершілікті сезіну керексің, берілген аманатты орындау керексің, и соған өзіңді арнай алу керексің, соған уақыт бөле алу керексің, сол үшін мамандармен кеңес алу керексің, кездесе алу керексің деген сияқты процестердің барлығы тұрады ғой. Жаңа өте әдемі айтасыз, мен жаңа ойыма келіп жатыр. Әдетті біз жаңа өтірікпен байланыстырдық қой. Өтірік айта беру де әдет болып қалыптасып кетеді деп жатырмыз ғой. Мысалға, әдет таңертең ерте тұруды қалыптастыру әдеті қиын да бізге. Бірақ өтірікті қалыптастыру әдеті оңай да. Біз бұның қалай ара-жібін ажыратамыз? Бұл жерде нәпсі мәселесі рөл ойнай ма? Мысалға, мен таңертең 6-та тұруды қалыптастыру әдет ретінде қиын маған. Бірақ өтірікті мен қалыптастырмаймын, бірден өзінен өзі ақырын айтқаннан қалыптасып кетеді. Өтірік айтып қалыптастыру мен нәпсіме жеңеді. Осы екеуінің ара-жігін ажыратып байланысып беріңізші. Мен түсіндім. Жалпы жаман қасиеттер оңай қалыптасады. Өйткені олар нәпсіге ұнайды. Мысалы, нәпсіге жұмыс істемей жата берген, тикток шұқылап отыра берген ұнайды оған. Ол үшін белгілі бір күш қажет емес. Энергия құртудың қажеттілігі жоқ, оған ұнайды. Сол ләззат алып отыра береді. И маған қазір нәпсі тұрғысынан қараңызшы, мысалы, нәпсім деп ойлаңыз да. Қазір телефонды шұқылап, ертең сізге өтірік айтасыз, ол маған әлдеқайда жеңіл ғой. Чем оны алдын ала уайымдап, жаңағыдай алдын ала дайындалып, есептеп, жаңағыдай жүгіріп, басқа қылып жүргеннен гөрі шұқылап жатып, сол күннен келіп өтірік айта салу оңай ғой. Сондықтан оңай болғандықтан ол нәпсіге жағымды да. Сондықтан бізге нәпсіге сәйкес келмейтін нәрселерді қалыптастыру қиын. Оны Харис ибн Хасиби деген ғалым өте қызық айтады. Ол кісі айтады, нәпсі өзен сияқты дейді. Ағып кете береді дейді. Әйтеуір жаңағыдай жер былай жатса, былай қарай ағады, былай жатса, былай қарай ағады, ағып кете береді дейді. Сен өзің оны қолмен арнасын бұрмайынша, сол аққан жағымен ағып кете береді. Қай қарай бар жатыр, былай қарай ағып кете береді, бітті. Нәпсі сол. Ал сен оны өзі қаламаған бір жаққа қарай бұрам десең, ол уже сынақ. Сол үшін әркімнің өз сынағы бар дейтініміз сол. Мысалы ретінде бір кісілердің, мысалы ретінде сіздің сынағыңыз ерте тұру. Бір адам ол оп-оңай. Бір кісінің табиғатынан сондай. Бір кісіге ораза ұстау оңай болуы мүмкін. Екінші адам именно ораза қиын. Біреуге оп-оңай мешітке постоянно барып жүру. Екінші адамның именно мешітке бару қиын. Демек, әркімнің өзінің сынағы бар да. Сол үшін бәрібір де сенің сынағың қандай болғанына қарамастан, сен басыңда белгілі бір образ тұлға болу керек, бір идеология сенде болу керек. Сенің басыңдағы түсінік, образ ол кім? Пайғамбарымыз ба? Омар ма? Осман ба? Сен кім басыңдағы образ сен ең әуелі? Сен сол сияқты болуға тырысқан кезде, бүкіл нәрсені соған қарата икемдейсің. Бір кісінің басындағы образ Криштиану Роналду болса, оны азанда тұрғызатын нәрсе де сол болды. Криштиану Роналду сияқты боламын деген түсінік. Бір кісінің басындағы талпынып қалайтын нәрсесі Алекс Хармози ма? Алекс Хармози сияқты болуға, бизнесмен болуға тырысады. Бір кісінің басындағы басты образ мысалы ретінде бір художник болуға тырысады, тағы да.
демек менің түсінігімде сен мысал ретінде бағана намаз оқып бастаған соң, құдай мені көріп тұр деген түсініктер қалыптастырған соң, діннің ішіне тереңдеген кезінде әртүрлі бір қасиеттерді мұсылман ретінде сен ең әуелі сахабаларға, пайғамбарларға талпынсаң, ол сенің бойыңдағы тұлғалық, адамгершілік қасиеттеріңді қатты қалыптастырады деп есептеймін. Өйткені бұлар ғасырлар бойы алтын стандартқа арналған образдардың бірі. Көптеген біз көріп жүрген тұлғаларға да үлгі болған бірден бір қасиетті кісілер осы кісілер. Онымен қоса менің түсінігімде біз Абайды мысал ретінде қарасаңыз, Абай музейінде болған болсаңыз, ол кісі Абай тұр, Абайға 3 арнадан келіп құйып жатқан суреті бар музейде. Білмеймін дәл қазір бар ма екен, бірақ мен көрген кезімде, соңғы көрген кезімде ол бар тұғын. Сонда оған келіп құйған тұлғалығына келіп құйған 3 түрлі өзен болды. Бір өзен ол орыс мәдениеті, бір өзен жаңағыдай шығыс қазақылық сол мәдениет, мұсылманшылық мәдениет, және үшіншісі мысал ретінде ол батыстық мәдениет. Осы 3 өркениет келіп оның бойына құйған кезде қазіргідей Абай сияқты тұлға шықты. Толық адам. Қалыптасты. Сонда Абай болып қалыптасты. Тура сол сияқты бізде мысал ретінде биік, мықты тұлға боламыз десек, біздің тұлғалығымызға келіп құятын арналар дұрыс болу керек. Ол мұсылманшылық арнасы, ол қазақылық, ұлттық, өзіміздің дәстүр. Мысал ретінде бабалар жолы, бабалар ізі. Не үшін біз оны қасиетті деп айтамыз? Өйткені ол Алланың бізге таңдап бергені. Мұсылман үшін де мысал ретінде дін қаншалық қасиет болса, ұлт та соншалық деңгейде ол үшін жоғары түсінік. Өйткені қанша дегенмен оны біз үшін Алла таңдап берген. Алланың тағдырына разы болу, ол осы нәрсеге келіп туындайды. Ұлтты сүю, мысал ретінде анаңды сүю. Не үшін сен анаңды сүюге міндеттісің? Сен анаң ит адам шығар. Мысалға. Сондай өте бір нашар адам шығар. Бірақ сен бәрібір оны жақсы көруге тиістісің шариғат бойынша. Неге? Өйткені Алланың саған оны таңдап берген ол. Сен, Алла, мен өзім басқа бір мама таңдап соны жақсы көрсем бола ма? Сен айтқан бүкіл шариғатты басқа бір анаға байланысты істегім келеді деп айта алмайсың сен. Болмайды. Алла саған сен тууды пәленбай кісіге берді ма? Бітті, Алланың таңдағанын сен марапаттауға тиістісің. Тура сол сияқты саған Алла сені басқа ұлт тудыруы мүмкін еді негізінде. Бірақ Алла саған қазақтар таңдап берді ма? Демек сен қазақ ұлтын сүюге міндеттісің. Біз тура сондай. Үшіншісі мысал ретінде қазір менің түсінігімде біз батыстықта нені қатар алуымыз керек сияқты мәдениетті де. Яғни бізде мысал ретінде шығыс мұсылманшылық мәдениетіміз бір бар. Енді көбіне бұл қазақылықпен біте қайнасып жатады, екеуі почти бір деп айтсақ болады. Екіншісі мысал ретінде жаңағы батыстық болса, тура солай мысал ретінде бізде енді Аллаға мәлім. Әркім өз үшін өз таңдайды. Мен жаңағыдай бір навязывать еткенім емес. Бірақ менің түсінігімде біз бәрібір де әртүрлі мықты өркениеттерден әрқайсысының керегін ала алуымыз керек шығар. Мысалы ретінде орыстардан да біздің алатынымыз бар, біздің жапондардан да мықты алатын қасиеттеріміз бар, африкалықтардан да мықты алатын қасиеттеріміз бар. Әсіресе біз мынау сыртта тұрған уақытта бір қызық бір көзім жеткен қасиет айтайын ба? Африкалық сол жақтан келген бауырлар өте бейімді келеді. Тез бейімделіп кетеді бір ситуацияға. Бір байқаған қызық қасиет. Тез бейімделіп кетеді ситуацияға. Мысалы ретінде ол Турцияда тұрып жатса, ең таза сөйлеп жүрген қара бауырлар. Жаңағы нелер, Африка сол елдерде туып өскен бауырлар. Түрікше судай ағып тұрады. Ағылшынша судай ағып тұрады. Бір араб тілдері олар өте мықты болады. Көп елдерінде, жаңағыдай араб мемлекеттер, африкалықтары, біраз мемлекеттерінде араб тілінде мысал ретінде олар мектептен оқыған. Сауат ашады, яғни барып, сол жақтан сауат ашып не алуға көмектескен, көбісі мысал ретінде мұсылман елдер. Тура сол сияқты біздің қазір қоғамда біздің өзіміздің ұлт, өзіміздің дін, тіл, ол тірек болу керек тағыны, сонымен қатар біздің де әлемге көзқарасымыз ашық болу керек сияқты. Яғни біздің өзіміз ішкі тірегімізде бар, сонымен қатар сыртқа да біз ашықпыз, өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте, өзге тілдің бәрін біл. Ол жаңағы білмей деп тұрған жоқ. Заманауи болу, жек көріп жаңағыдай есікті жауып үйдің ішінде отыр деген сөз емес. Ашық болуың керек бәрібір де. Сонымен қатар сен тірегіңде болу керек деп ойлаймын. Осы бір баланс шығар тұлғаны мықты қалыптастыратын. Бұл не үшін қозғап жатыр? Сен адал болам десең, адалдық жолы оңай деп ойлама. Өтірік айтпай жүру оңай ма? Жоқ, қиынырақ. Ол қиынырақ. Тақуалық ұстанып жүру
оңайырақ па? Жоқ, ол қиынырақ. Сен адал жүріп, сен дұрыс тұлғалығыңды қалыптастырамын десең, адалдығыңды алып жүре аламын десең, сен қуатты тұлға бола алуың керек. Сен адал болсаң болды, қалай болса солай істей беремін, адамдар өздері келеді деп түсінбеу керек. Мысалы ретінде алдында бір ресторанның отзывын оқып қалдым да. Сіздер өте күшті екенсіздер, негізі өтірік айтпайды екенсіздер, алдын ала ескертеді екенсіздер, жақсы екенсіздер, енді сапамен айналыссаңыздар дейді да. Бір заказ кешігіп отқан, звондап ескерткен, басқалған барлығын ашық айтқан күшті, бірақ сервисі, сапасы жоғары деңгейде болмайды. Сен жай ғана жақсы адам болғандығың, ол сенің өзіңнің мәселең, ол онсыз да сенің бойында болу керек қасиет. Бірақ сонымен қатар сен мықты сапа, бір пайда бере алуың керексің ғой, сенде бір құндылық болу керек қой. Тура сол сияқты, мысалы ретінде жарайды, сен кредит алмайсың. Кредит алмайтын болсаң, болды, үйде жата беруіңе бола ма сен? Болмайды. Сен кредит алмайды екенсің, значит, сен басқа жолдарын іздеуің керек. Әрекет ету керек. Әрекет етуің керек. Сондықтан сен жақсы адам болуың ғана жеткіліксіз емес, жеткілікті емес. Жақсы адам болу жеткіліксіз. Сен сонымен қоса қуатты адам болуың керексің. Қоғамға пайдалы адам болу керексің, жан жағыңдағы достар сол адалдыққа қарай тарта алатын адам болу керексің. Отбасыңа жаңа сияқты жақсы қасиеттермен әсер ете алатын адам болу керексің. Менің түсінігімде енді Әбілқайыр мырза, адам бірінші өзін тәрбиелейді, өзінің бойына жақсы қасиеттерді жинайды, кейін ол қасиеттер отбасына әсер етеді, отбасы тәрбиеленеді, жақсы жаққа өзгереді, кейін ол өзінің ортасын өзгертуге тырысады сол қасиетімен, кейін елін өзгертуге тырысады, жаңағы сияқты елін басқа әлемдердің алдында биік қылуға, кейін әлемді өзгертуге тырысады. Сондықтан да адамның өзгерісі адалдыққа деген ең бірінші өзінен басталады, кейін оның шыңы әлемді өзгертуге дейін жетелейді ғой. Солай, өте терең ой екен, тамаша екен. Шын рас бұл нәрсе бар. Шариғатта да мысалы ретінде ең әуелі жақсылық жасау өзіңнен және өз ортаңнан басталады. Мысалы ретінде садақаны ең бірінші кімге беру керек деген кезде, садақаны мысалы ретінде сен туыстарыңа беруден баста деп айтады. Демек сен бір жақсылық жасап бастасаң, ең әуелі өз бойыңнан табылу керек, ең әуелі. Бірақ ол деген сөз біреуге айтудан тыйылу керек, біреуге айтпай тұра тұру керек деген түсінік емес. Яғни сен ең әуелі өз бойыңды қалыптастыруың керек. Лев Толстой айтқандай, педагогиканың барлығы өтірік, сен қандай болсаң, балаларың сондай болады деп айтады. Сен шынымен өз бойыңда шынайы түрде бір іске деген, дінге деген, қоғамға деген, ісіңе деген, аманатыңа, бизнесіңе деген адалдық қалыптастырсаң, кейіннен барып бұл нәрсе қасындағы адамдарға сен қаласың да қаламасың да бәрі әсер етіп тұрады. Бұл бірінші кезең. Екінші кезең барып сен уже адамдарға тура сол жақсылықты жеткізуге тырысу. Өйткені пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтқандай, сен өзгелерге де өзіңе қалаған нәрсені қаламайынша иман еткен болмайсың деп айтады. Бұл не деген сөз? Сен өзіңе комфорт қалап тұрсың ба? Басқаларға да комфорт болу керек. Сен істе өзіңе выгода қалап тұрсың ба? Бір істе бір пайда көріп кету, маржинальность қалап тұрсың ба өзіңе? Ол басқаларға да болу керек. Сол үшін мысалы ретінде бірден бір қызық қасиеті, Абу Бәкір деген сахаба бар ғой, пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам жанында жүрген. Сол кісі базардағы құнына алмаған деп айтады да. Кеше ғана отырып талқылаған кезде жігіттердің біреуі осы ойды айтып қалып жатыр бір кітаптан. Ол кісі затты ұсынып жатса, мейлінше соны түсіріп өзінің маржинальностін өсіріп алуға тырыспаған екен. Бағалап, негізі бұны шынайы бағасы мынадай деп сол бағаны беруге тырысқан екен. Мынау адам тым қатты өз бағасын түсіріп тұрған болса, бір адам өз бағасын қатты түсіріп тұрған болса, пайдаланып кетуге тырысамыз ғой. Ол кісі олай емес. Сәйкесінше бұл жерде уже адалдық осы деңгейге кетіп қалған. Үшінші ой бұл іске қатысты отбасындағы адамның өз-өзін ұстауы. Ең қызығы, пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтады, ең тақуаларың отбасыларыңмен қарым-қатынас жақсы болғандар дейді. Мен алғашқы кезінде біразға дейін түсінбей жүрдім неге бұлай екендігін. Жалпы тек қана отбасыға жақсылық жасау, тек көркем мәміле болу керек деп қана түсінеміз ғой. Бірақ бұның түсіндірмелерін оқысаң, мәселе әлдеқайда тереңірек екен. Мәселе, сен отбасыңмен жүрген кезде бүкіл сауытыңды шешесің ғой. Бүкіл сауытты шешіп тастайсың. Қандай бар солаймен жүресің. Сен айталық өтірік айтатын болсаң, я болмаса намаз оқымайтын болсаң, үйде оқымайсың. Адамдардың көз жесеңе оқымаудан ұялуың мүмкін. Бірақ сен үйде уже өз әйелім, сол өз адамымыз ғой деп жаңағыдай еркінсіп, емін-еркін жүре бересің. Жаңағыдай біреуді сөйлеп, балағаттап сөйлейтін болсаң, үйдегілердің көзінше айта беруі мүмкін, адамдардың көзінше кішкене астағфирулла, субханалла деп жүруі мүмкін да. Шынайылығын көрініс табады ғой. Шынайылығын көрініс табады. Иә, мен бұл жерде астағфирулла мен субханалланы мазақ қылып тұрғаным жоқ. Мен бұл жерде айтып тұрғаным, сен адамдардың көзінше жасанды айтуды айтып тұрмын да. Жасандылық
жасауды мен айтып яғни сен жастандылық істеуге болмайды. Шариғат оны құптамайды. Сен адамдардың көзінше қалайсың, отбасыңда да жеке қалғанда да сондай болатын деңгейге соны тереңдетуің керек, түсуің керек. Тұлғаны терең тұлға деп айтып жатамыз мысалы, тұлғаның тереңдігі деп айтып жатамыз. Тұлғаның тереңдігі деген осы. Андай бір поверхностный, таяз ойлайды немесе таяз тұлға деп айтып жатады, мысалы егер естіген болсаңыз ондайды. Таяз тұлға деген сол жаңағыдай адамдардың көзінше жаңағыдай бетінде сөйтіп жүреді, бірақ сәл бүйтіп тереңдей бастасаң, жаңағыдай бүкіл ақиқат шыға бастайды. Әзірге оның тұлғасына дін тереңдеп үлгермеген деген сөз. Ал егер сен тұлғаңа тереңдеп үлгерген болса, әртүрлі қиын сынақтар қиындаған сайын, жалғыз қалған сайын, отбасыңмен жаңағыдай еркін сезінген уақыттардың өздерінде де сен бағанағы айтқан бетіндегі айтып жүрген принциптарың тереңдесе, жеке қалған кезде бұл принциптардан ауытқымайсың дейді сөз. Андай керемет айтыңыз. Осы жерде андай ой есіме түседі. Қазақ айтады ғой, ер жігіт екі сөйлемейді дейді. Бір-ақ ауыз сөзбен осы біз айтып жатқан дүниелер, жалпы өтірікке қатысты, жауапкершілікке қатысты, аманатқа қатысты айтылғанда, сонда кезінде ата бабаларымыз осы екі ауыз сөзбен түйіндеген ғой. Бұның сонда негізгі мағынасы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам жатыр ғой, жаңағы сияқты адам өтірік айтпайды, өтірік сөйлемейді деген мағынаны жаңағы ата бабаларымыз мақалға, мәтелге енгізіп, ер жігіт екі сөйлемейді, ер жігіттің екі сөйлегені өлгені дейді. Сол сияқты бір мақалға енгізіп, сол арқылы баланың кішкентай кезінен бастап сен ер жігітсің, саған екі сөйлеуге болмайды, сен бір нәрсе айттың ба, соны орындау керексің, сөзіңде тұру керексің деп кіргізіп жүрген ғой санамызға сондай. Бұл да бір қазақтың жаңағы педагогикалық тұрғыдан баланы тәрбиелеудегі бір рөлінің көрінісі ата бабаларымыздың. Біз сонда сол кездегі адамдар осы арқылы тәрбиелеп, жаңағы сияқты еліміз жер көлемі жағынан 9-шы орынды алып жатыр дейміз. Жаңағы сияқты жеріміз кең, бай, халқымыз таза болған, 7 атадан аспай қыз алмаған деген сияқты бір текті қасиеттердің барлығын кезіндегі ата бабаларымыз осы сияқты тәрбие арқылы, уағыз насихат арқылы, жеткізу арқылы баланы тәрбиелеп, ұлды да қыздыра солай қалыптастырып шығарған ғой да. Ең негізгі мәселеде. Біз қазір содан кішкене алшақтап кеткен сияқтымыз қазіргі кезде. Енді осы сияқты сұхбаттар негізі адамды сол сияқты өтірік айтпауға, тәрбиелеуге, адал болуға, аманатқа, жауапкершілікке адал болуға деген нәрсеге жақындатады ғой. Жалпы отбасы институты, отбасы жаңағыдай мысал ретінде біз айтып отырмыз баланы тәрбиелеген. Ол тек қана ата-ана емес қой. Мысалы қазақта туған туыспен, қазақтар әулетпен тұрған негізі. Сонда әулеттегі адамдардың сөзі өтімдірек болатын сәттер бар. Мысал ретінде пубертатный период деген сөз бар. Жігіттің жігіттігі қалыптаса бастаған кезеңдері ғой. Андай бойында ер жігіттік қасиеттер қалыптасып, гормондар бөлініп, физикалық тұрғыдан ол жігіт бола бастаған, еркек бола бастаған кезеңдер. Оның ішінде отау иесі дейді. Пубертат мысалы ер адамда осы уақытқа сәйкес келеді. Бала шақпен уақытын нақтылай кетейікші, қазіргі тілмен айтқан кезде түсініктірек болсын. 13 жас пен 18 жастың арасы ма, жоқ 15 жас пен 20 жастың арасы ма? Енді медициналық тұрғыдан қараған кезде әр адамда әртүрлі. Процесс әртүрлі. Бірақ мысал ретінде шариғат оның өлшемін былай қояды. Ер адамның ең әуелі өз шәуетін көруі деп айтады, шәует бөліне бастаған уақыттан бастап деп айтады. Ал қыз балалар ең әуелі жаңағыдай хайыз көргеннен бастап деп айтады. Хайыз бөліне бастаған уақыттан бастап адам физиологиялық тұрғыдан уже есейді дегенді білдіреді. Орта есеппен бұл мысал ретінде ер балаларда 13 жасқа сәйкес келеді. Мәселе мынада. Осы кезеңге кірген уақытта ол тек қана физиологиялық өзгерістер емес. Ол кезеңге келген уақытта ол ақли, парасат, руханият, ойлану тұрғысынан да қатты өзгереді. Ол уже өзінің ересек адамын деп ойлай бастайды. Сол үшін ода сепарация деп аталатын процесс қатты жүреді. Ата-анамнан да бөлек мен жеке тұлғамын деп соны дәлелдеуге тырысады. Сондықтан ол үшін ата-ананың авторитеті қатты түседі. Сол үшін ата-ананың айтқан сөздері мүлдем өтімсіз болып қалады. Байқасаңыз, осы жастағы балалар сырттағы адамдармен, достарымен, үлкен ағаларымен көп уақыт өткізеді. Сыртта. Үйден тыс. Өзінің бөлек тұлға екендігін, жігіт екендігін дәлелдеуге тырысқаннан. Сондықтан ол уақытта ата-анасының айтқаны
оған мүлдем авторитет емес болып естіледі деп айтады ғалымдар кітаптарда. Сондықтан мысалға жаңағыдай сияқты қасиеттердің қалыптасуы тек қана ата ананың мойнындағы міндет емес. Қоғам ретінде біздің де мойнымызда, ағасы ретінде оның ағаларының да мойнында, оның қай ортаға кіретіндігіне байланысты. Мысалы ретінде абай атамыз айтады, адамға 3 түрлі жұрттан мінез жұғады дейді. Қайсысы мекс көрсе содан көбірек жұғады дейді. Ол достары, яғни құрбылары, достары, ата анасы және ұстазы деп айтады. Қайсысын қаттырақ жақсы көрсе содан көбірек жұғады деп айтады. Сондықтан біз дұрыс ортаға кіріп дұрыс адамды жақсы көргізіп үлгеруіміз ғана біздің мойнымызда. Көбіне 13 жасқа дейін, 13 жастан ары қарай біз ата ана ретінде оған әсеріміз қатты азаяды. Сондықтан мысалы қазақта отбасы институты бұрын қатты тығыз болғандықтан ата ананың сөз өтпеген жерлерінде ағасының сөзі өтіп кетіп отыр. Дұрыс ағалары бар болса, сырттан бөтен жігіт іздеп кетпейді ғой ол. Сондықтан мысал ретінде бұл тәрбие мәселесі тек қана жаңағыдай екі сөйлемеу, уәдеңде тұру сияқты мәселелер тек қана ата ананың ғана сөзімен шешілетін нәрсе емес. Ата ананың ғана үлгісімен шешілетін нәрсе емес. Сен балаңа шын жаны ашыса, сен оның айналасын әулет жасай алуың керек. Сәйкесінше осы әулет те оны дұрыс жағынан немесе нашар жағынан тәрбиелейтін болады. Сондықтан менің түсінігімде бізде қазір әлсіреп жатқан тек қана дағуат емес, немесе қоғамда құлдырап жатқан руханият қана емес мәселе. Мәселе бұның барлығы менің түсінігімде байланысты. Соның бірден бір қыры және ең қатты үлкен әсер ететін қырларының бірі ол әулет. Толық отбасы болуы, әкесінің жаңағыдай мысалы анасының сөз өтпеген жерде әкесі сөз өтетін жерлер болады. Әке-шешесі сөз өтпеген жерде ағасы, ол жерде сөз өтпесе бір жерде жеңгесі. Мысалы қазақта жол бала жігіттің жеңгесі шығар алдынан деп айтады. Неге жеңгесі? Причем тут жеңгесі? Жеңгесі деген өзінен сәл ғана үлкен, бірақ қартаймаған, тұрмысқа шығып қойған адам. Сәйкесінше егерде адам үйленем деген болса, сол оның үйлендіру мәселесімен қатты айналысады маған. Жеңгені теңге бұзады деп не үшін айтқан? Мысалы ретінде жеңге жаңағыдай мысалы ретінде мен бір қыз баланы ұнатып қалдым, сол қызбен мысалы ретінде танысқым келіп жүр, немесе соған құда түскім келіп жүр, сол жайында ақпарат алғым келіп жүр, я болмаса мысалы ретінде сол қызды маған бүйтіп жеке шығарып беріп екеумізге кездесу ұйымдастыратын жеңге. Қаншама факторлар бар, мысалы ретінде барлық бір байланысты. Сондықтан менің түсінігімде біздің бәрібір де қазақтың өте ғұрып түсініктері исламмен қатты біте қайнасып жатыр менің түсінігімде. Руханиятқа қайту да біздің осы ұлттық идентификациямызда, менталитетімізді танумен де байланысты шығар деген ойым бар. Бір-бірімен ажырамайды олар, ажырамайды. Түбірі ғой, түбірі бір, жаңа сіз керемет айттыңыз, негізі жаңа адал азаматтың қалыптасуына да тікелей әсер ететін әулет ғой негізі. Бір ғана адам болмаса әкесі не шешесі әсер етпейді. Ол жалпы қоғам болып, әулет болып, ортасы болып, сондай адал азаматтарды тәрбиелеп шығуға көмектеседі. Сонымен қатар өзгеріс іштен басталады деген түсінік бар. Жұмыртқа іштен сынса өмір болады, сырттан сынса өлім болады. Жұмыртқаны іштен пісіп жетіліп өзі сындырып шығуы қатты маңызды. Мен сондай бір кейбір үлгілерді білемін. Ел боп барлығы бір адамды тәрбиелеуге тырысқан, бір ғана қисық кеткен. Ондай да жағдайлар. Мысалы ретінде танымал кісілердің балдары болуы мүмкін, ол кәдімгі назар алдында жүрген, қоғамда оны дұрыс адам ретінде тәрбиелеуге тырысып жатыр, туысқандары да, ата-анасы да, бірақ өзі қисық кетіп бара жатыр. Сондықтан діннің ең үлкен күші де сол ғой. Өзгеріс іштен басталады ғой. Ихсан деген түсінік адамда қалыптаспаса, мені Құдай көріп тұр деген түсінік қалыптаспаса, Құдай көріп тұр, мен жалғыз қалсам да бұны алқымайын деген түсінік қалыптаспаса, оның бойында жаңағыдай Құдай болмаса, Құдайдан қорықпасаң білгеніңді істе деп айтады қазақта. Осы түсінік қалыптасса, Құдайдан қорықпағаннан қорық дейді ғой. Құдайдан қорықпағаннан қорық деп. Сол үшін бәрібір де өзгеріс ең әуелі іштен басталу керек. Сонымен қатар жаңағыдай сырттың да жаңағыдай тәрбиелік әсерін, себептерін жоққа шығара алмаймыз. Екеуі де рөлін. Әдемі айттыңыз, Әбілқайыр. Сіз қараңызшы, сонда менің енді жалпы сұхбаттасу барысында түсінгенім, адал азамат ретінде адам бірінші өзінің ішінен қалыптасу керек. Кейін сол іштегі нәрсені ары қарай дамытуға оған әулеті,
отбасы, достары, қоршаған ортасы, оның ұстазы, алып жатқан білім ордасы, оқып жатқан кітаптары, барлығы соны қалыптастыруға септігін тигізеді. Бұны енді бір қарапайым мысалмен бір дәнді ексек, ол жаңағы дән ихсан ілімі болса, аллаға сену болса, оның ары қарай жақсы өсіп, күтініп, жақсы күннің келуі, судың құйылуы дейтін сияқты процестің барлығын атқаратын кейінгі тарапта оның қоршаған ортасы, әулеті, достары ғой, иә. Сондықтан да біз өзіміздің ішімізден адалдыққа деген негізгі нәрсені ексек, кейін біз жақсы орта қалыптастырсақ, жақсылыққа қарай тырыссақ, біз адал азаматты қалыптастыра аламыз ба? Иә. Енді мен екеуінің арасына реттеліп қоймас едім. Бірінші мынау, екінші мынау деп. Өйткені мысалға мен өте көп адамдарды танимын. Ата-анасы да жабылып жүріп, өтірік айтып, анау пара беріп жұмысқа кіріп алсайшы дейді. Қасындағы достарды кіре салсайшы дейді. Жоқ, бұл қырсығып пара бермеймін, жаңағыдай не қылмаймын, мен оқып біліммен аламын деп жүрген адамдарды мысалға мен танимын. Өте көп танимын. Ол намаз оқитын, ата-анасы да білмейтін отбасыларым көп. Ол намаз оқиды, адалдық ұстануға тырысып жүр, харам тамақ жемейді, өтірік алдамайды, жаңағыдай зина қылмайды, бірақ ата-анасы да ол нәрсеге қарсы, жаңағыдай қасына қоғамдар да сынап жатыр, барлығын келіп оның жаулығына жармасып жатыр, бірақ бәрібір де содан ол ажырамайтын адамдар да бар да. Сондықтан өзгеріс ең әуелі іштен басталады. Және де екінші фактор ол жанындағы адамдар. Әдемі түсінікті. Енді Әбілқайыр ұстаз, қараңызшы, біз адал адамды қалыптастыру процесін талқыладық. Адал азамат қалыптасты. Енді осы адал азамат болу сол адамның өзіне, жігіттің өзіне, болмаса қыздың өзіне қандай нәрселер береді? Мысалға, оған қоғамда абырой алып келе ме, жоқ оның ақшасы көп бола ма, жоқ оның отбасы күшті бола ма, жоқ ол әлемге танымал бола ма деген сияқты. Мысалға, адал азамат болдық, бізге енді ол жақтан келетін бір жаңа сияқты жақсы дүниелерді жастарға тоже айта кетсек әдемі болатын сияқты. Себебі жаңа сияқты сіз айтып жатсыз ғой, мықты азамат қалыптасты, жаңа сияқты еліне, ұлтына пайдалы болатын азамат қалыптасты деп. Сол сияқты біз адал азамат қалыптастыру процесінде жүре бергеннен кейін бізге жақсы қасиеттер де тартыла бере ме негізі жан жақтан? Біріншіден, біз мынаны түсініп алайық. Адам бір мекемеде жұмыс істесе, оның ішкі кухнясын көреді. Танысады. Ішкі кухнясын деп айтамыз, енді біз шындай ішінің қалай орналасқандығын түсінеді. Ішкі процестер түсінеді. Сол жерде ол адалдық танытады ма, адалдық танытпайды ма, үйтіп бір жолын тауып соны айналып өтудің жолдарын табады ма, оның барлығы адамның адамгершілігіне байланысты. Сондықтан мындай бір зерттеу өткен, 500 қызмет берушіден интервью жасап сұраған. Бұл комплект деген жоба болған. 12 оқу орнына қатысты. Erasmus Plus деген Европаның білім алу оқулары оны қаржыландырған, соны үлкен Қазақстан мен Ресейдегі жұмыссыздық мәселесін зерттеген осы жоба. Соның аясында 500 жұмыс берушіден сұраған, қай қасиеттерге мән беріп назар аударасыз деп. Сол кезде олар атаған ең жиі қасиеттерінің бірі адамгершілік. Дұрыс, просто нормальный адал адам болу. Бұл бір қарасаң үйлеспейтін сияқты. Адам бәріне дайын беруді алады деп ойлайсың ғой. Мен де жұмыс беруші ретінде айтайын. Мен де жұмысқа барып орналасқан кезде де көп көрдім. Мысалға, кассаға орналастырайын деп жатыр біреуді, например. Кассаға орналастырайын 24/7 бүйтіп қасына қарап отыра алмайсың. Адал адамның болуы маңызды. Дәл сол мысал ретінде бір адамдар келіп, сенің ресторанынан шығып бара жатқан кезде, көп рахмет, тағы да келіңіз деп айту үшін, адамдар миллиондаған ақша салады ресторанның иелері ол нәрсеге. Адал адам болмаса, ол аманатты қиянат қылып жібере салады, айтпай қоя салады. Ал ол сатылымға әсер етеді. Тура сол сияқты мысал ретінде бір көмекші алдың. Көмекші сенің бүкіл нәрсеңді іштей сырттай мысал ретінде біледі. Бірақ сен ертең сатып кетпейтіндігіне, бір жерде соны пайдаланып қиянат жасап кетпейтіндігіне адалдығы маңызды. Адам ретінде адамгершілігі маңызды. Адамгершілігі нашар адам болса, сен қанша жерде мықты маман болса да, қазір бизнесмен де соны айтады. Ислам емес, даже кәсіпте де айтады. Ең әуелі адамгершілігіне қарайсың. Егер де бір қарны бір құмалақ
бір қарын майды бір құмалақ шірітеді деп айтады. Бір нашар адам болса, жаңағыдай басқалардың барлығының мазасын кетіріп жібереді. Сол үшін цель сияқты кітаптарды оқысаң, смерть это совещание сияқты кітаптарды оқысаң, ол жерде осы мәселелер баяндалады. Жаңағыдай бір улы адамдар болса, адамгершілігі нашар, адамдарға жаңағыдай дөрекі, адамгершілігі жоқ, сондай бір адам болса, бүкіл коллективті құртып жібереді. Сондықтан қанша мықты маман болса да сен оны жұмыстан шығарып тастайсың, немесе коллективтен бөліп тастайсың. Сондықтан ол ең әуелі саған деген сенім ғой, репутация ғой. Репутация дороже денег. Ол ақшадан да қымбат. Мысалға мен айтамын, кредиттен бас тартамын десең, абыройыңа мән бер деп айтамын. Абыройың мықты болса, сен кредитсіз де өмір сүресің. Бізде кредитсіз көп нәрсе алдық қой. Мен көлікті де кредитсіз алдым. Ең әуелгі қымбат макбукты да мен сол репутацияның арқасында алдым. Адамдар мысалы ретінде маған бөліп төлеуге басқаға береді, я болмаса ол кезде мен ұстаз да емеспін тіпті мысалға. Бірақ олар білгендіктен мен өтірік айтпайтындығымды, бірақ сен мойныма алсам соны істейтіндігімді түсінгеннен кейін барып маған сеніп береді. Мысалға бізге де адамдар келеді, біз әртүрлі бизнеске ақша саламыз, инвестиция құямыз. Бір бизнестер бар, мысалы сен оған саласың, ол өлі тірі жоқ болып кетпейді ешқайда. Тіпті бизнес банкрот болып жатса да ашық сенімен звондап сөйлесіп айтып қасыңда келіп отырады, қашпайды. Адамгершілігі бар, сенімі мықты, репутациясы мықты. Келесіде маған ол келсе, даже сол бизнесті банкрот болған болса да, мен келесі бизнеске де оған ақша салуға дайынмын. Ондай адамдар өте көп көрдім. Мысалы менің бір досым бар, сондай жан-жақты инвестицияларға тартып жаңағындай жобалар атқарады. Ол не деп айтушы еді? Үшін қысқасы бір жоба алып алады да. Сосын мияқтан инвестициямен соны салып. Мияқтан ақшасын өндірген соң мажанекке бөліп. Осындай нәрсемен айналысады. Ол электрмен айналысады, құрылыстың қателеспесем. Сондай нәрсемен айналысады. Сол кісі айтады, менің бір инвесторым бар, мен бірнеше жобада банкрот болдым дейді да. Бірақ ол бәрібір де маған ақшасын салуға дайын болып тұр дейді да. Сен ойлайсың ғой, сенің ең мықты қылып көрсететін, алдыңғы қатарға шығаратын, ол сенің просто мықты маман болғаның деп ше. Мықты маман болу еще шешпейді ештеңе. Саған деген сенім бар ма, жоқ па? Жарайды, сен мықты кассирсің, финансты күш санайсың. Бірақ сен сол финансты күш санағанда маған қарсы қолданып кетпейтініне не кепіл? Мықты мамандар рынокта өте көп. Нарықта мықты мамандар өте көп. Бірақ сенуге болатын мамандар аз да. Сондықтан не үшін қазір брендтер танымал? Неге сен Apple сатып аласың? Хотя одан да мықтырақ телефондар көп қой негізі. Неге сен именно определенный бір неге барасың? Мысалы залға барасың, я болмаса бір ресторанға барасың. Өйткені бренд ол сенім мәселесі да. Сондықтан сенім мәселесі, адалдық мәселесі, сенің маман ретінде де, адам ретінде де құныңды қатты өсіреді да. Сен айттың ба, демек ол болады. Егер де ол кісі үндемей қалды мына мәселе келген кезде, так онда абайлауымыз керек. Егер де барлығын ойбай ананы да мақтайды, мынаны да мақтайды, ананы да мақтайды, мынаны да мақтайды, онда мына кісінің сөзінің құны жоқ. Сәйкесінше маманда да тура сол айналды. Бағалай бермейтін ең керек қасиет екен ғой, қарап тұрсаңыз, адамгершілік деген. Бұл жаңа сияқты ақшаты мен айтып жатқаным, ақша табуға да, үй алуға да, көлік алуға да, жалпы мықты маман, мықты адам болып қалыптасуға да керек қасиет ол адалдық болып тұр ғой сонда. Егер біз адал болсақ, біздің жаңа сияқты артқы жүріп өткен жолымыз да таза. Сен аламыз, бір нәрсені аманатқа тапсыра аламыз, бір нәрсені сеніп сырыңды айта аламыз. Ол көптеген есіктердің ашылуына мүмкіндік беретін қасиет деп айтсақ болады ғой. Тура осы жерде қараңызшы, мысалға сіз жаңа басында таныстырдым ғой енді. КМТБ жастар кеңесінің мүшесі деп жатырмыз. Біз енді Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы бас мүфти Наурызбай Қажы Тағанұлы хазіретіміздің қолдауымен биылғы жылда ислам және адал қоғам жылы деп жариялады. Сонда қоғам адал болса, бір-біріне сенсе, демек қоғамда ары қарай дамушылық пайда болады ғой. Бізде прогресс пайда болады. Біз басқа елдердің алдында да біз сенімді бола аламыз. Егер жаңағы біздің президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың әділетті Қазақстан дейтін концепциясы бар ғой, әділетті Қазақстанды құратын адал азаматтар деп айтып кеткен сөзінде. Сонда біз жаңағы сияқты адал қоғам, әділетті қоғам, адал азаматтарды қалыптастыратын болсақ, бізге басқа мемлекеттердің де сенімділік артады ғой. Тиісінше олар бізге инвестиция салады, біздің жеріміз көркейеді, ары қарай дамиды, көптеген кәсіптер ашылады. Сонда кішкентай ғана адалдық дейтін қасиет, кішкентай сөз, ол көптеген есіктердің ашылуына, көптеген елдермен байланыс жасауымызға,
біздің көптеген студенттеріміздің шетелде, жаңа сөзіңіздің басында айтып өткеніңіз, еуропалық білімді алуға, солардың әртүрлі жақсы өндірістік қасиеттерін дамытуға бізге септігін тигізеді ғой. Сондықтан да әрбір жас өспірім өзін дамытқысы келсе, өзін қалыптастырғысы келсе, өзінің болашақта мықты маман, мықты азамат болғысы келсе, біріншісі өтірік айтпау керек. Өтірік айтпағаннан кейін ол адамда автоматты түрде адалдық дейтін қасиет пайда бола бастайды. Біздің бірінші және екінші қадамымыз осы деп айтсақ болады ғой. Кейінгі уақытта біз ары қарай жақсы маман болуға, бір кәсіпті меңгеруге деген сияқты процестерден өте береміз. Біз енді жаңа адал азаматтың концепциясын көбісі қиындатады ғой. Ол үшін анау болу керек, мынау болу керек деген сияқты. Сіз осы подкаст арқылы, менің ойымша, адал азамат болу, бірінші өтірік айтпау, екінші адалдықты бойына сол арқылы қалыптастыру дейтін негізге сүйеніп түсі ғой. Сол арқылы біз ары қарай дами береміз, көре береміз. Менің түсінгенім сондай болып тұр. Дәл солай. Өте жақсы түйіндіңіз ойыңды. Шынымен де сондай. Өйткені адалдық ең әуелі менің түсінігімде өтірік айтпаудан басталады. Өйткені мысалы айтайын, дәл сол майда бизнестің өзінде де, мысалға майда бизнестің үлкеюіне не кедергі, ең үлкен кедергі адамдарға сене алмау. Ең үлкен кедергі осы. Сен ойлайсың, мен қазір мына кісіні жұмысқа алып, егер де бұған идеямды айтсам, бұл мен идеямды алып ұрлап кетеді. Егер де бір кісіні жұмысқа алып, соған жұмысты тапсырсам, мен мына жақта стратегиямен айналысуым керек, негізі, бірақ майда жұмыстар бітпей тұр. Майда жұмыстар сен тапсыратын адам болмай тұр, сондықтан менің бизнесімді үлкейтуге, масштабқа уақытым болмай жатыр дейсің да. Сондықтан мынау микро деңгейден бастап, микро бизнестен бастап, отбасындағы мәселелерге дейін, мысалға сен күйеуіңе сенбесең, сен оған мысалы сен тапсыра алмайсың, кейбір мәселелерге сенбей тұрасың, іштей күмәнданып тұрасың, конфликт көбейтеді. Балаңа сенбесең, балаңның да мысал ретінде бойында ол қасиет болмаса, баламен де постоянно конфликттер, жұмыста сенбейтін болсаң, жұмыста да конфликттер, бастық қызметшіге, қызметші бастыққа, қоғамдағы адамдар бір-біріне сенбегеннен үнемі жан-жағына жалтақтап жүресің дағаны, қаяқтағы даму сені қауіпсіздік мәселелерде де жабылмағанда. Сондықтан пайғамбар саллаллаху алейхи айтқан хадисі бар, мұсылман деген сөз, сен қасына отырған кезде өзіңді спокойно сезінуің дейді. Өйткені сен оған сене аласың. Сен білесің ол саған, оның кем дегенде хотя бы дініне адал, шариғатын сатып кетпейді деген сын. Сондықтан оның барлығы айналып келген кезде дамудың шынымен де үлкен негізі ғой адалдық деген. Әрине, құрметті Әбілқайыр мырза, енді осы подкастқа келіп, адал азамат подкастында адал азаматтың бойында болуы керек қасиеттерді барынша ашып, талқылап, көрерменге жеткізгеніңіз үшін сізге алғыс білдіреміз. Құрметті көрермендер, өздеріңіз білесіздер, Әбілқайыр Мәдиұлы ұстазымыз әдет қалыптастыру академиясының құрылтайшысы, қателеспесем, әдепті қалыптастыру туралы кітабыңыз бар. Әдет қалыптастыру туралы кітабыңыз бар. Енді құрметті көрермендер, бұл подкаст менің ойымша енді жақсы шықты. Егер де бұны аяғына дейін көріп, тыңдап, жақсылап бір ой қорытатын болсаңыздар, өздеріңізге керекті қасиеттерді қалыптастыруға мүмкіншілік аласыздар деп ойлаймын. Енді Әбеке рұқсат болса, осы подкастты көріп, астына жақсы бір осы подкасттан түйген ойын жазған адамдарға өзіңіздің бір 2 кітабыңызды сыйласақ, мүмкіндік болса. Құрметті көрермендер, біз Әбілқайыр мырза екеуміз міндетті түрде комментарийларды оқимыз. Подкастты толық тыңдап шығыңыздар, өздеріңіз не түйдіңіздер, қандай ойларыңыз бар, не қалыптастырыңыздар, ашық, еркін жаза беріңіздер. Ешқандай шектеу жоқ. Ең бастысы бұл жерде өтірік айтпау, шынайылықты, адалдықты сезіндіре алу. Егер де біз соны сезе алсақ, егер де біз шынайы бір эмоцияны бақылай алсақ, сол комментарийға сіздің кітабыңызды сыйлайық. Бәлкім сол сіздің кітабыңыз арқылы, осы подкаст арқылы белгілі бір азаматтардың, азаматшалардың жақсы жаққа өзгеруіне, жақсы әдет қалыптастыруына, адал азамат болуына септігімізді тигіземіз деген ойдамыз. Енді өзіңіз бір соңғы сөзіңізді айтып, көрерменге тағы да бір жақсы түсіндіңіз. Мен 100% келісемін айтқандарыңыз. Рахмет, құрметті көрермендер. Біздің бүгінгі адал азамат подкастымызда негізгі қозғалған мәселе ол өтірік айтпау, адал азамат қалыптастыру және адалдықты үнемі жадыңда қылып ұстап жүру туралы болды. Сондықтан да подкастты аяғына дейін толық көріп шығыңыздар, достарыңызға жіберіңіздер, ағаларыңызға, қарындастарыңызға жіберіңіздер, бір-бірімізге пайдалы болайық. Әдет қалыптастырудың, адал азамат болудың бірден бір себебі ол өзіңе тілеген нәрсені өзгеге де тілей алу. Сондықтан да бұл подкастты өзіңіз ғана көріп қоймаңыз, өзгелердің де көруіне септігін тигізіңіз.
рахмет үлкен.